Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін осындай кесе жасаймыз. Өзіңіз қалған текстіңізді жазып, распечатка жасайсыз. Бұның барлық шаблондары менің телеграм каналымда бар. Каналға қосылу үшін WhatsApp номерімді видеоның астында тастап кетемін. Артық жерін қиып тастайсыз, линия бойынша бар көрініп тұр. Сонымен қатар менің осы каналыма міндетті түрде жазылыңыз. Осыдан кейін біз птичье молокомен открытка жасайтын боламыз, соны көресіздер. Қазір видеоның соңында оны көрсетемін. Міндетті түрде осындай кесе болу керек, шай кесе. Бұдан үлкен кесе сыймайды. Осындай кесемен мынандай скотч жабыстырып қоясыз шетіне. Двухсторонний канцелярский скотч деп аталады. Осылай клиентке берсеңіз болады. Клиент оны осылай ашады және кесенің ортасына салып жабыстыра қояды. Мен сіздерге жақсы лайфхак дайындадым. Ол үшін маған подписка жасасаңыз, для подписчиков деген видеоларды көретін боласыз. Осылай міне кесені жабыстырамыз. Кесеге дәлме-дәл келеді. Сол себепті қимаңыз, міне көрдіңіз, 1 сантиметрден 2 сантиметр лишний болады тек қана. Осындай открытка жасайтын боламыз.